Қарағандының спортшылары да қалыс қалған жоқ. Олар панасыз қалған 300-дей баланы жаңа жылмен құттықтады. Қайырымдылық шарасына Серік Сәпиевтен бастап, әлемнің төрт дүркін чемпионы Илья Ильин де келді. Енді кішілік көптен күтетін жаңа жыл мерекесі балалар үйінің жеткіншектеріне биыл ерекше өткізілді. Өйткені қайырымдылық шыршасында тек ертегі кейіпкерлер ғана емес, Қазақстанды әлемге танытқан чемпиондар да болды. Серік Сапиев пен Абылайхан Жүсіповтан басқа Илья Ильин мен Жаслан Қыдырбаев тіпті жетімдер үйінде өскен спортшы Маргарита Елисеева да келді. Осы спорттың арқасында көптеген жетістіктерге жеттім. Қазір көлігім де баспанам да бар. Қандай жағдай болмасын қиындыққа мойымаңдар. Ал Аяз атаға әлі де сенетінін жасырмаған Илья Ильин панасыз қалған балалар үшін арнайы қордың құрылатынын мәлімдеді. Зілтемірші екі жылдан кейін ғана іске асатын жоспардың қазір қаржы жағы қарастырылып жатыр дейді. Қазір бұл жоспардың басты мәселелері шешілді, құжаттары реттелді, тек қаржы жағынан шешу керекпіз. Оған уақыт керек, барлығы сіздер үшін жасалып жатқан дүние. 300-ге жуық балалар үйінің тәрбиеленушісі жиналған қайырымдылық концерт 3 сағатқа созылды. Балалар мен шыршаны айналған чемпиондар суретке түсіп, балаларға қолтаңбаларын қойып берді. Мейрамгүл Салқынбаева, Бақтияр Оспанов, Информбюро, 1-ші арна, Қарағанды облысынан.